Екі рет үйленіп, бақытын таппаған жігіттің оқиғасы. Өмірде болған ой саларлық оқиға. Жасым 40-қа жақындаған жігітпін. Астанаға Қостанай қаласынан келгеніме біраз жыл болды. Осыдан бірнеше жыл бұрын ойнап жүріп от басып, бір қыздың аяғы ауыр болып үйлендім. Бірақ жүрегін қаламаған адаммен тұру өте қиын екен. Дегенмен балам үшін бәріне көндім. Біраз уақыттан соң отбасы болып тұру мүлдем қиынға соқты. Әйелім де сезді ме, менің суық көңілімді жөнді-жөнсіз қызғанатынды шығарды. Үйде күнде ұрыс-керіс. Ақыры әйелім өзі барып ажырасуға арыз беріп, ажырасып тындық. Астанаға келген кезде жатақханадан сатып алған бір бөлмені әйелім мен балама тастап, анам және қарындасым тұратын жалдамалы пәтерге көштім. Жұмысым мемлекеттік қызмет, алған табысымнан алиментті төлеп тұрдым. Алғашында әйелім баламды көрсетпей біраз қиналдым. Уақыт өте берді. Жұмыс, карьера, шетелге іс-сапарға жиі бардым. Қызметім де өсе берді, бірақ мемлекеттік қызметте істегендіктен артық уақыт санаулы ғана. Сол сайт агент арқылы қыз-келіншектермен танысып, анда-санда кездесіп тұрдым. Жалғыздықтан жалыға бастадым. Жұмыстан кеш келесің. Айналдырған бір бөлмеде анам және қарындасым. Қарындасым да тұрмысқа шықпаған еді. Шынын айтсам, адам туғандарынан да жалығады екен. Анаң тамағыңды дайындап, киіміңді жуып, қасыңнан шықпайды. Тіпті туысқандарым анама ұрсатын. Балапандарыңды қанатыңның астынан баспай ұшыр деп. Расымен 40-тың 40-ысына жақындаған жігіт пен қыз бір үйде тұру да оңай емес екен. Кәрі қыздың өзіндік талаптары бар, ал мені анам жалғыз ұлым деп жақтап, сол үшін де қарындасыммен қырқысып қалатынбыз. Солай сайт арқылы танысып жүргенде бір күні өзімнен 2 жас үлкендігі бар шымкенттік күйеуінен ажырасқан келіншекпен таныстым. Сөйлесе келе екеуміз жақын танысып араласып кеттік. Ол өзінің 2 бөлмелі пәтерінде жалғыз тұратын, бір үлкен фирмада бас есепші болып қызмет атқаратын келіншектің қаржыдан ешқандай қиындығы болмады. Баласы Шымкентте ата-анасында, менің де балаға еш қарсылығым болмады. Түрі де сүйкімді, мінезі де бір беткей, өзіне нық сенімді келіншек болды. Менің де түрім біреуден қарыз сұрай қоймайтындай еді. Достарым түрік әртістеріне ұқсайсың деп әзілдейтін. Сонымен келіншекті ұнаттым, ол да мені ұнатып, екеуміз некеге отырып, бірге тұруды шештік. Анам да бақтың осы болса деп батасын беріп, еш қарсылықсыз шығарып салды. Бәрі басында керемет еді. Менің де кезегім келіп, өзіме тиесілі пәтерге қол жеткіздім. Ол пәтерді жалға беріп қойдық. Ақша жағынан еш қысылмадық. Қарындасым да өз машинасын сатып, несиеге пәтер алды. Анам да мемлекеттік бағдарламамен пәтер сатып алды. Бұрынғыдай емес, бірінші әйелім баламды көрсетіп, тіпті анаммен бірге Павлодарға тұратын туыстарымызға жіберіп тұрды. Бірінші әйеліммен ара қатынасымыз шетелдіктерше емін еркін реттелді. Оның өз өмірі, менің өз өмірім. Қуырдақтың көкесін түйе сойғанда көресің демекші, екінші әйеліммен ара қатынасымыз суып бара жатқандай болды. Ол менің балам туралы естігісі де, білгісі де келмейтін. Бала туралы сөз болса, үйден айқай-шу, ұрыс керіс еді. Ал менің туған балам болғандықтан мен қалай көрмей көмектеспеймін. Шымкенттің қыздары қазақи, тәрбиелі деп ойлаушы едім. Мүлдем олай болмай шықты. Әйелім екеуміз бір төсекте жатқанымызбен ешқандай жылылық жоқ еді. Тіпті тамақты да бірге отырып ішпейтін болдық. Әркім өзімен өзі. Қайда барады, қашан келеді, өзі біледі. Тек бірге тұрамыз. Ортақ жоспар, ортақ бюджет деген нәрсе жоқ. Жұмыстан соң үйге асықпақ тұрмақ, барғым да келмейтін жағдайға жеттім. Күндер өте берді. Әйелім де тік бір беткей мінезді болғандықтан ер адамға төмен түсу, сыйлау дегеннен жұрдай еді. Кейіннен білдім, бірінші күйеуіне баласын көрсетпей, тіпті өз тегіне жаздырып алыпты. Бір күні мен шетелге іссапарға кеттім. 10 күннен соң келсем, анам ауруханаға түсіпті. Үйдегі келіні бір ретте барып, қалын сұрап, тіпті телефон шалмаған екен. Көңілім қатты қалды. Анамның үйіне кетіп қалдым. Біраз уақыт анамның үйінде тұрып жаттым. Бәрі реттелер, уақыт өте келе, ақылға келерміз, сағынармыз деп ойладым. Бір күні әйелімнен СМС хабарлама келді. Киімдеріңді лақтырып жібердім, енді келме, деді. Мен де бармадым қайтып. Қазір анаммен бірге тұрып жатырмын. Әлде нағыз махаббаттың келмегені ме? Махаббат болмаса, екі жарты бір бүтін болып тұру да қиын екен. Басында бәрі жақсы сияқты еді. Осылайша екі рет үйленіп, ажырасқан жігіт болып, өзімнің өмірлік серігімді әлі кездестіре алмай келемін. Бірінші әйеліме де, екінші әйеліме де барғым келмейді.